Армысыздар, эфирде өзек сала және мен Тұрар Жолмағанбетов. Ел экономикасы соңғы 10 жылда әлемдік экономикалық ахуалдарға тікелей байланысты. Бұған себеп, жалпы ұлттық өнім басты бөлігі бұл шикізат өндірісі, ал олардың бағасы болса құбылмалы. Сол себепті ұлттық экономикалық саясат шикізатты экономикалық модельден өңделген өнім мен қызмет көрсету саласын дамытуға бар күшін салып жатыр. Бұл индустриалдық бесжылдықтар. Соның аясында шетелден инвестиция тарту, дайын өнім экспортын арттыру, импорттық тауарларды отандық тауармен ауыстыру деген сияқты шаралар. Көп жағдайда бұндай мақсаттар стратегиялық немесе зәкірлік инвесторлардың көмегімен шешіледі. Осы бағыт бойынша 100 нақты қадам ұлт жоспарында 56-шы қадам, яғни экономиканың басым секторларына зәкірлік инвесторлар мен халықаралық стратегиялық бірлескен кәсіпорындар құру шарасы қарастырылған. Бүгін осы тақырыпта еліміздің инвестициялық мүмкіншіліктерін талдайтын боламыз. Студия қонақтары бұл Қазақстандық индустрияны дамыту институтының сарапшысы Рахымжан Ерназар мырза және Халықаралық экономика және саясат институтының сарапшысы Айжан Мұқышбаева. Студияға қош келіпсіздер. Енді кезекте мен білгім келеді, осы 2010 жылдан баса бізде индустриалды бағдарлама аясында толығымен инвестиция саясат өзгертсек болады. Сол осы бойынша бірнеше заңдар қабылданды. Басқа да заңдарға өзгерістер енгізілді. Рахымжан мырза, сіздің ойыңызша баға берсеңіз, бүгінгі инвестиция саясатқа қаншалықты бұл жұмысы орындалып жатыр? Рахмет сұрағыңызға. Ең бірінші айта кететін жайт, ол инвестиция тарту политикасы негізі индустрияландыру бағдарламасының аясында жүргізіліп жатыр. Оныңыз рас. Ең бірінші 5 жылдықта біз әрине институционалдық негізді құрдық. Институционал негізді құрылғанымыз ол бірнеше компаниялар жұмыс істейді. Оның ішінде мысалы Қазақ Инвест үлкен ұлттық компаниясы құрылды мемлекет басшысының бұйрығымен. Және де оның алдында бүткіл өңірлерде өңірлік представительстволар ашылған болатын. Және де инвесторлармен жұмыс істейтін бірыңғай бір терезе арқылы жүргізу үшін барлық мемлекеттік органдардың және құзыретті органдардың беретін барлық рұқсат беру қағаздарын және басқа да қажетті жағдайларын жасайтын бірнеше дивизиондар құрылған болатын. Сонымен қатар арнайы экономикалық аймақтар құрылған. Ол жерде негізінен бұл экономикалық аймақтар инвестициялар тартудың бірден бір тетігі болып табылу қажет болатын. Онда қандай жағдайлар жасалған сіз айтқан? Ол жерде инвестициялық преференциялар, яғни ол жерде салық жеңілдіктері бар, және де соған қоса инженерлік жүйе қосылу жеңілдетілген, су, электр қуатын беретін желі, барлық инфрақұрылымды қажеттілік барлық көздері берілген. Сонымен қоса, егер осы саясаттың нәтижесі ретінде мекен айтатын болсақ, біз өткен жылы ОСР инвестициялар комитетіне мүше болып енгізілдік. Ол менің ойымша жаңағы инвестициялар ахуалды жақсы көрсетіп тұр. Яғни біздің деңгейіміз дүниежүзілік сол ОСР мемлекетіне ие мемлекеттерге сәйкес келуге жақындадық дегеннің белгісі ретінде тануға болады. Соның нәтижесі ретінде 15-ші жылға дейін жалпы инвестициялардың көлемі әрдайым өсіп отырды. Бірақ өткен жыл өзіңіз білетіндей 15-ші жылы инвестициялар көлемі күрт төмендеген болатын. Алда енді осы саясатты жалғасы ретінде тамыз айында 22-ші жылға дейін инвестициялық стратегия қабылданған болатын. Ол жерде нақты қадамдар, яғни Қазақ Инвест компаниясының, ұлттық компаниясының нақты жұмысы туралы, сонымен қатар жаңа тетіктер және де дүниежүзілік компаниялармен жұмыс тәртібі барлығы жазылған. Және ол белгілі бір өзіндік индикаторлар қойылатын болсын. Ол индикаторларға мәселен мысал кететін болсақ, 22-ші жылы инвестициялар көлемі 16-ші жылға қарастырғанда 26% өсу керек болды. Өсу керек. Яғни ол жылдан жылға өсіліп тұру қажет. Яғни ол үлкен, егер біз соған жететін болсақ, бұл үлкен жетістік деп айтуға болады. Жақсы. Айжан ханым, сіз не ойлайсыз, біз Қазақстан Республикасында бүгінгі инвестициялық климат бойынша қаншалықты осы біз айтқан стратегиялық инвесторларды тартуға жағдай жасалған? Жалпы біздің Қазақстан Республикасы ол Орталық Азия елдерінің ішінде инвестиция тартудан көшбасшы болып табылады. Мысалы, соңғы жылдарды алатын болсақ, осы Орта Азия елдеріне келіп түскен инвестицияның 60-70% Қазақстанның үлесіне келеді. Яғни бұл дегеніміздің өзі осы көршілес елдермен салыстырғанда Қазақстанның инвестициялық климатының жақсы жағдайын көрсетеді.
Бірақ бұл жерде де инвестицияның көп бөлігі бізде шикізаттық салаларға бағытталады. Ал әлі де болса, біздің өндіруші өнеркәсіпке келіп түсетін инвестициялардың көлемі аз болып отыр. Себебі жаңағы бұл жерде яғни келген инвестордың көзқарасынан байланысты деп ойлаймын. Себебі ол инвестор неғұрлым тез пайда тапқысы келеді, ал ол тез пайданы шикізат саласында табуға болады. Ал өндеуші өнеркәсіпте ол жалпы пайданың түсу мерзімі бірнеше жыл уақыт алады. Кемінде 5-6 жыл және одан жоғары болуы мүмкін. Сізбен келісем. Жақсы. Рахымжан Мырза, сіз бағана арнаулы экономика аймақтарды айтып өттіңіз. Бізде одан бөлек индустриялық аймақтар бар. Бұл аймақтарда арнайы сол инвесторларға, жалпы барлық инвесторға, сонымен қатар шетелден келетін инвесторларға жағдай жасалған. Ол салықтан толығымен босату. Сонымен қатар инфрақұрылымды көздеріне қосу. Кел де жұмыс жаса, ақшаңды сал, өнім шығар, экспортта немесе ішкі нарықтан ал. Бірақ бүгінгі күні бізде 10 осындай экономикалық аймақ бар. Сала-сала бойынша, металлургия бойынша Қарағандыда, текстиль жеңіл өнеркәсіп бойынша оңтүстік Қазақстан және тағы да басқалар. Осы 10 экономикалық аймақтың және индустриялық аймақтардың тек қана бір 30%-ден аспайды. Яғни кемде бір аймақта бір 70-80 кәсіпорынды біз күтсек, соған есептеп жасалған болатын, бірақ бүгінгі күні ол жерде кәсіпорында саны 5-7-ден аспауы мүмкін. Бұл аймақтардың былай айтқанда еңбек қуаттылығы толық жұмыс істеуі неден болуы мүмкін? Бұл аймақтар 10 жылдан бері бар, қателеспесем. Иә, оныңыз рас. Қазіргі кезде оның толыққанды жұмыс істемей себептерінің бірі, менің ойымша тек қана ол біріншіден олардың специализациясы бар. Мысалы, кез келген аймақтың өзінің специализациясы болады. Әрине, ол специализацияны біз жоғарыдан төменге өзіміз белгілеген болатынбыз. Кезіндегі есіңізде болса, мына кластерлік жүйе туралы сөйлеген кезде, сол кезде де айтатынбыз. Жоғарыдан төменге біз өзіміз специализацияны анықтап бергенбіз. Оңтүстікте жеңіл өнеркәсіп және тағы басқа да өзіңіз айтып өткендей. Менің ойымша ол кезде, ол жерде әлі бизнестің ондай дамып, ол жерге әлі дайын еместігін көрсетті. Яғни бизнестің әлі ондай арнайы специализациясы бар компаниялар әлі сол сізде жұмыс істейтіндей әлі мүмкіндіктері жоқ. Өйткені олар ол даму деңгейіне әлі жетпеген болар. Яғни ол жерде қазіргі таңда, мысалы, қазіргі заңнамалық өзгерістер жүргізу нәтижесінде сол специализацияларды алып тастанып жатыр. Және де екіншіден ол жерде административті де шектеулер бар деп айтуға болады. Рахымжан, рахмет, сіздің ойыңызды түсіндім. Енді бізде келесі кезекте еліміздегі ең басты зәкірлік инвестор бұл Теңізшевроле Оперейтинг. Осы мекемеден біз бейне сұхбат алған болатынбыз. Қоса кететін мәлімет, бұл мекеме елімізге бүгінгі күнгі 70 миллиард доллар тек қана салық ретінде әкелген болатын. Сонымен эфирге назар аударайық, бізде Теңізшевроле Оперейтингтің өкілі. Біздің ойымызша Қазақстанда инвесторларға жасалған осы бүкіл климат айналадағы микроклимат дейміз ғой. Барлығы дұрыс сияқты. Бұндай біздің өзім көзқара пікірім бойынша Қазақстанда қазір инвесторларға заң жағынан болсын, салық жағынан болсын, кадрлар алып келу жағынан болсын, барлығында заңы бар. Сол заңдармен қарап, оған қарасаң барлық инвесторларға жасалған кәдімгі жағдайлардың барлығы мен өте дұрыс деп ойлаймын. Теңізшевроле көзі қатасымен қарасақ, тіпті өзінің жеке пікірімен қарасақ, бұл жағынан бізде ондай ешқандай айтып кететіндей, мынау тек кәдімгі былай кедергі жасайды бүйтеді дегендей ондай факторларды біз кездесіп отқан жоқпыз. Әрбір нәрсенің өзін, әрбір мемлекеттік органменен оның барын мен шешім табуға болады деймін. Ол мемлекеттік орган болсын, ол басқа қоғамдық орган болсын, ол тағы да басқа үкімет емес органдармен болсын, халықпенен болсын. Әр өлімінде де қарым қатынас барлығын айтып түсіндірсең, олардың барлығы да түсінеді деп есептейміз. Біз осы 25 жыл бойынша сөйтіп жұмыс жасап келе жатырмыз барлығымызбен. Ашық түрде халықпен де кездесеміз, былай айтқанда министрлікпендің барлығын нелерімен кездесеміз, жергілікті атқарушы органдармен де барлығымен де кездесіп, болатын туындайтын сұрақтардың барлығын соның барлығын бірігіп шешуге соған тырысып отырмыз. Премьер министрдің өзінің айтып отырған сөзіне де қарап отырсаңыз, кездесіп отырғанда мына министр кабинеттің отырысында да айтып отыр, осындайдың барлығына жергіліктілерге өздерің жергілікті атқарушы органдарға өздерің де бағдарламаларын жасап қалай инвесторды мына регионнан бастап
республикалық деңгейге дейін жеткізу соның барлығында. Сондықтан мен бүгінгі таңда айтатыным, бүкіл келетін инвесторларға жақсы кәдімгі жағдай жасалып отыр деп есептеймін. Рахымжан Мырза, бағана ең бір сұраққа жауап берген ақпаратта да толығымен солай айтылып отыр, барлық жағдай жасалған. Жаңа айтқан регион бойынша сіз айтып өттіңіз, біз осы 2 жылдан бері ма облыс-облыстарда біздегі өкілдіктер пайда болса да инвесторларға. Енді мен Айжан ханым сізден сұрағым келеді. Бүгінгі күні стратегиялық инвесторлар шетелдік инвесторлар көп жағдайда олар офтек контракт сұрайды және салықты жеңілдіктер сұрайды. Осыларды көптеп шақыру үшін бұдан басқа қандай қажеттіліктер бар? Бұл жерде қарайтын болсақ, біз мысалы әлемдік экономика және саясат институтында бірнеше елдермен, елдердің бизнесмендерін, инвесторларын пікірін тыңдап, зерттеп қарап көрдік. Мысалы, түрік бизнесмендер былай деп айтады. Біздегі индустрияландыру бағдарламасында бірнеше салалар анықталған, басым салалар. Ал түрік бизнесмендерінің ойынша сол мысалы салаларға, біз мысалы жеңіл өнеркәсіп саласы сияқты да басым салалардың ішіндегі, оған негізінен ірі кәсіпкерлермен қарағанда шағын және орта бизнес өкілдері бейім болып келеді. Ал енді біздің кәсіпкерлік кодексті қарайтын болсақ, онда 286-ші бап бар. Ол бапта былай деп жазылған, яғни тек 2 миллион айлық есептік, кем дегенде 2 миллион айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржы салған инвесторлар ғана 10 жылға жер салығынан және корпоративтік табыс салығынан босатылады деп жазылған. Ал осы түрік бизнесмендерінің ойынша, яғни бұл жерде бұл дегеніміз 2 миллион айлық есептік көрсеткіші, ол 13,15-14 миллион ақш доллары көлемінде. Ал яғни шағын және орта бизнес кәсіпкерлер үшін бұл үлкен сома. Яғни әлемдік тәжірибеге қарайтын болсақ, бұндай шағын және орта бизнес кәсіпорындарының жобасы 5-10 миллион ақш долларынан аспайды. Сондықтан осындай бір шектеулерді қайтадан қарап көру керек сияқты біздің заңнамадағы. Былай айтқанда, зәкірлік инвесторларға бұл жағдайды барлық жасалынған, оның ішіндегі шағын және орта кәсіпорындарға бұл дәреже жету өте қиын дейсіз ғой. Жету қиын. Инвестиция сомасы көлемі жоғары болу керек. Жоғары болып отыр. Жақсы, енді бір маңызды бір сұрағым бар. Бізде көп жағдайда осы 2010 жылдан бері бізде көптеп инвестиция төгіле бастады. Бірақ енді соны қарасақ, қай салаларға түскен кезде бұл сол біздің мұнай және мұнайға қатысты секторлар және одан кейін металл мен рудалар соған қатысты өнімдерге шығаруға байланысты. Ал енді кезекте бізде индустриялық саясатта ішкі нарықтағы импортталатын тауарларды отандық өніммен ауыстыру. Осыған да зәкірлік инвестор тарту жағдай жасалып жатыр, иә. Бірақ дегенмен бізде 2015 жылы біз білеміз теңге құнсызданды 2 есе. Ол дегеніміз шетелден келетін, долларға келетін инвестицияның ақталуы кемінде 2 жылға 2 есе созылды. Екінші факт, ішкі нарықта халықтың сатып алу қабілеттілігі 2 есе төмендеді. Енді осы фактілерді ескере отыра, біз ішкі нарыққа арналған сырттан келетін импортты отан тауарымен ауыстыратын инвесторларды қалай тартамыз? Рахымжан Мырза. Айтып жатқаныңыз әлбетте дұрыс, өйткені 2 есе құлдырағы деген сөз ол кез келген инвестицияның қайтарылымын ұзартып жіберді. Ол сөзсіз. Яғни осы 15-ші жылдан кейін бірнеше жобалар, барлық жобалар деп айтуға болады, олар өзінің бизнес модельдерін өзгертті, мәжбүр болды бизнес пландарын қайта қарастырып жатыр. Біз соны ескере тұрып және мемлекет негізі ескере тұрып 2-5 жылдық аясында 16-шы жылы актуализациясын жасалатын болады. Сіз білетін боларсыз. Сол актуализациясы ретінде ең бірінші біз барлық мемлекеттік қолдау тетіктерін ең біріншіден экспортқа бағытталған инвесторларды қолдау деп айқындадық. Яғни сол ішкі нарықта жоғалтқан пайданы енді шетелден табу, яғни басқа нарықтарда табу, табуды біз Қазақстан мемлекеттің тарапынан көмек ретінде сөйтіп шетелге шығарып, сол тауарларды сату болып негізгі мақсат деп қойылды. Яғни ендігі қазіргі жобалардың барлығы Қазақстанда жүргізіліп жатқан жобаларды енді экспортқа ынталандыру, соларды сүйемелдеу. Ол үшін де экспортты стратегия қабылданды. Бірақ дегенмен ішкі нарықтағы тауарды қайтеміз? Қашан біз ішкі өзім тұтынатын тауарларды өзім шығара бастаймыз? Бұл бойынша қалай болады мәселе? Осы жерде де біздің 2-5 жылдық бағдарламада да анықталған. Яғни біз мен айтып отырған ол сол кезде бұрыннан пайда болған инвесторларды қолдау, яғни шетелден басқа мемлекеттерден. Ал егер ішкі нарықтағын айтатын болсақ, ол жерде де барлық тетіктер көрсетілген. Мысалға келтіретін болсақ,
сайт кеткен уалында сез болсын, из болсын және басқа да ол жерде сыртта болсын, не ішкі болсын деп бөлмейді ешқандай барлық бизнес бастайман деген адамдарға қолдау көрсету бірге қолдау көрсету көрсетіледі негізі, қолдау бірге көрсетіледі. Және де соған қоса барлық қазіргі модельдерді қарастыратын болсақ, яғни айтып кеткен мысалы салаларды таңдау болсын немесе басқа да, ең бірінші Қазақстанның өзіндік ішіндегі мүмкіндіктері мен қажеттілігін қарастырылады. Яғни ең бірінші соған негізгі бағыт беріледі, және екінші ретінде ғана басқа шетелдік нарыққа шығу деп бағытталады. Рахымжан Мырза, түсіндім. Айжан ханым, сіздің ойыңызды білгім келеді. Осы сұрақ бойынша мен мысал келтірейін. Оңтүстік Қазақстан облысына 2015 жылы бізде Япониядан инвестор күтілген болатын. Ол инвесторы сол Оңтүстік Қазақстан облысында автокөлікке арналған дөңгелектер шығару керек болатын. Яғни резиналық өнімдер. Бұл біздің ұлттық автокөліктер өндірісіне локализацияның бір үлесін тигізер еді. Сол 2015-те девальвация болғаннан кейін инвестиция тоқтатылды. Яғни сол жапониялық инвесторлар осындағы жобаны іске асыруды толығымен алып тастап басқа елге кетті. Бұндай мәселелер көп, айта берсек. Енді ішкі нарықтағы тауарларды өндіру бойынша қалай қыламыз, енді инвестор қалай тартамыз? Бұл жерде қарайтын болсақ, мысалы Жапония жаңағындай автомобиль өндірісіне келте отырсе, мында менің ойымша мысалы бізде шикізат бар, метал бар. Ал мысалы Австралияда да ондай бар. Ал Австралия қандай шара қолданған? Ол елді қарайтын болсақ, мысалы сол мысалы экспортқа бағытталған тауарды өндіруге қажетті, мысалы импорттан әртүрлі біз құрама жабдықтарды біз импорттаймыз, соларға ол елде мысалы қосымдық құн салығынан босатады екен, және сол импорттайтын кезде сол жаңағы кедендік барлық алымдардан босатады екен. Яғни содан кейін сол алымдардан босатып 12 айдың ішінде егер сол тауар өндіріліп қайтадан басқа елге экспортталатын болса, сонда барлық жаңағы кедендік алынған кедендік алымдарын мемлекет қайтарып беретін болған. Яғни қарап отырсақ, бізде ондай жағдайлар қарастырылмаған бізде Қазақстан. Осындай бір біз үнемі біздің өзіміздің инвестициялық саясатымызды үнемі жыл сайын өзгертіп қарап отыруымыз керек сияқты. Яғни басқа елдер инвесторлар тартуда қандай шаралар қабылдап жатыр, бізде солардан кем түспей, сол өзімізді де өзгертіп отыруымыз керек сияқты. Себебі инвесторлар сол елдерге кетіп қалу қаупі бар. Яғни сіздің ойыңызша, яғни жыл сайын немесе екі жыл сайын біз елдегі ахуалдарды зерттеп, немесе айналамыздағы конкуренттерді, бәсекелестерді зерттеп, соған ескере отыра саясатты өзгертіп отыру керек дейсіз ғой. Заманауи талаптарға бейім болу керек дейсіз ғой. Бейім болу керек. Айтпесе, мысалы бізде қарайтын болсақ, ішкі сұраныс та бізде әлі толық қанағаттандырылмаған, және сіз айтып отырған сияқты. Бізде мысалы әлі біз киімнің, аяқ киімнің 80-90% әлі күнге дейін импорттаймыз. Дәрі дәрмектің 80% импорттаймыз. Шынымен де біз бұл салаларға инвесторлар тарту өте маңызды. Себебі бұл халықтың тұтынатын бірінші қажетті тауарлар болып табылады. Бұл күн тәртібінде тұрған мәселе, оны ары қарай зерттеп, сондай инвесторларға барынша жағдай жасауды ойластыру керек сияқты. Осы саларда халықтың тұтынуына қажетті салар. Себебі сіз айтып отырсыз, және халықтың тұтыну жаңағы сатып алу қабілеті төмендеп кетті деп. Мүмкін халықтың сатып алу қабілетін жоғарылататындай бір шаралар қабылдау керек шығар деп ойлаймын. Осы жерде мысалы енді ол жоғарылатудың бірден бір себебі теңге, енді қайда 250-200 болады деген енді үмітім жоқ енді ондай. Онда мысалы сатып алуын жоғарылататын қандай да бір жеңілдік, сол тауарларды сатып алуға жеңілдіктер қарастыру керек шығар. Мысалы кейбір елдерде, мен осы жақында ғана оқыдым, Британияда мысалы бізде қазір цифрлық Қазақстан жүзеге асып жатыр бағдарламасы. Ол елдерде мысалы көп зерттеген екен, сонда халықтың көп бөлігі мысалы шалғай жерлерде тұратын халықтың көп бөлігіне компьютерлер жетіспеген. Сол компьютерлерді сатып алу үшін, халыққа қол жетімді болу үшін сатып алуда жеңілдіктер мемлекеттік тарапынан субсидияланған. Сол сияқты бір шаралар қарастыру керек сияқты. Жақсы. Енді бір қызықты сұрақ мен үшін. Бүгін күні, бағана сіз өз сөзіңіз айтып өттіңіз, Қазақстан Республикасы Орталық Азияда инвестиция тарту бойынша, жалпы экономика бойынша лидер, көшбасшы болып табылады. Бүгін күні біз соңғы жарты жылда, бір жылда жаңа Өзбекстанның пайда болуын көріп отырмыз. Яғни бұл мемлекетте оның сом теңгерімі нарықты болды. Одан бөлек Өзбекстан мемлекеті әлемдік инвесторға есігін ашып жатыр. Осыдан екі апта бұрын ақшта болып, сондағы бір кейбір келіссөздерге қол жетті деген мәселе бар. Ақпараттар бұған дейін де Өзбекстан мемлекеті инвесторлар тарту бойынша былай айтқанда жаман емес. Мысалға келтіретін болсам, бізде
осымен 10 жыл болды, қателеспесем, газохимиялық комплекс Атыраудағы, иә, 10 жыл болды, әлі шешілген жоқ. Инвестиция қашан енгізіліп, қашан өнім шығаратыны, иә, бізде белгісіз. Ал Өзбекстан мемлекеті болса, бұл мәселені 4-5 жылда орынды іске қосып, қазір жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек біз қарапайым анау өндіретін алюминийден, мысалы, сым темір ғана шығарып отырмыз да, кеше осы 5 жылда ғана. Ал Өзбекстан мемлекеті өзінің алюминий болмай тұра, сол алюминийден былай айтқанда машинаға қажетті өнімдер шығарып жатыр. Енді мен қоятын сұрағым, жаңа Өзбекстан Орталық Азияда шетелдік инвестиция тартуда бәсеке бола ала ма? Өйткені бұнда қазақстан жұмыс күші өте арзан болып келеді, халық саны да жоғары болып табылады. Дұрыс айтып отырсыз, міндетті түрде қазіргі кезде саясатқа байланысты, осы Өзбекстанның жаңа саясатына байланысты ол бізге өте жоғары бәсеке мемлекет болып табылады. Сондықтан да ең бірінші біздің артықшылығымыз ол, өзіңіз айтып кеткендей, бізде шикізат бар. Яғни шикізатты қазір кемшілік ретінде қарастырмай, оны тек қана плюс ретінде қарастыруымыз керек. Өйткені кез келген ТНК болсын, якорлы инвестор болсын, олар ең бірінші өнімнің барлық сатыларын жақындастырғысы келеді. Яғни шикізаттан бастап соңғы үлгідегі тауарға дейін. Екіншіден ол бизнесті жүргізу. Біздің Қазақстан 25 жыл болды ашық, саясатымыз ашық саясатының арқасында біз, мысалы, doing business рейтингіне қарайтын болсақ, біз 35-ші орындамыз. Өзбекстан, мысалы, 87-ші орында. Әзірше. Әзірше, әрине, әрине, әзірше. Сондықтан айтайын дегенім, біз сол жұмысты жалғастырып, және сол инвесторлармен жұмысты одан сайын басқа жолға құрып, яғни одан жоғары сатыға дейін көтерілуіміз қажет. Яғни қазір тоқтап қалмай, одан сайын үдемелеу жұмыс жүргізуіміз керек. Өйткені 87 деген ертең 2-3 жылдың ішінде олар қуып жетуі мүмкін. Әрине. Және де айта кететін жайт, инвесторлар өз ең бағдарлама басында айтып кеткеніңіз, инвесторлар тез тапқысы келеді, алайда пайданы, алайда түсінуіміз керек, олар инвесторлар ең бірінші мемлекеттің өзін қарайды. Мысалы, 2 жыл бұрын осындай ахуал Иранда да болды. Елдің барлығы Иранды, бүткіл енді дүниежүзілік инвестор Иранға кетеді деген айтып отыр. 2 жыл өтті, мысалы, қазіргі таңда әрине Иранда инвесторлар көп, бірақ ол кезде айтқан адамдар дағында емес, одан аздау болып тұр. Төмен болып тұр. Өйткені ол басында орыс айтқанда лихорадка болып тұр, мысалы, қазір нарықтың барлығы сол жаңа нарықтың, яғни төмен базасы бар, инвестицияның төмен базасы бар мемлекеттерді өз тарапынан алғысы келіп тұрады. Жақсы. Ажан ханым, бұл бойынша не ойлайсыз? Өзбек мемлекеті арадағы 5-10 жылда инвестиция тарту бойынша бізге бәсеке бола ала ма? Иә, оны да бұл жағдайды ескеру керек сияқты, бәсеке болуы әбден мүмкін. Себебі, мысалы, Ташкент қаласын алатын болсақ та, соңғы кезде бұрын біз тек Алматы қаласын ғана Орталық Азиядағы бір үлкен жетекші қала ретінде елестететін болсақ, қаржы орталығы ретінде қазір Ташкент қаласы да өзінің позициясын күшейтіп келе жатыр. Мысалы, қор нарығы ретінде де кей болашақта ол жерде де сонда инвесторлар тартып мүмкін бір жобалар іске асырылуы мүмкін. Олардың басы бәсекелік не болуы мүмкін Қазақстанға қарағанда? Ұтымды жағы. Ол жаңағы арзан жұмыс күші, сіз айтып өткенде, және халық саны көп. Одан кейін Өзбекстанда қазіргі енді өзгеріп жатқан саясатын айтуға болады. Жаңа президенттің келуімен байланысты ол елде көп елдермен байланыс орнатып, жалпы ашық саясатын жүзеге асырып жатыр. Рахмет, Айжан ханым, Рахмыржан, сізге де рахмет. Құрметті көрермендер, біз бүгін Қазақстан Республикасы инвестициялық климат туралы сөйлестік, яғни бұның келешегі мәселелер қалай шешілетін болатыны. Біз бұл тақырыптан назарымызды ұстаймыз. Сіздермен болған Тұрар Жолмағанбетов, сау саламат болыңыздар.